Сәлем, достар! Біз бүгін Панорама глэмпингке келдік. Уу, короче, достар, бізде осындай үй, в общем, жап жасыл іші мынандай. Короче, төбеде де кровать бар, астында кровать бар. В общем, бізде, достар, 24 сағат глэмпингте, иә, кроватьта, иә, достар. Міне, сыртты түсіріп кетейін ба? Міне, міне. Ей, құда кетті ғой бізді, есік ашылмайды. Төрт бала шағамен қаламыз ба? Иә, е, өздері қақта? Е, өздері жоқ, походу, қыдырып кеткен ғой мама папалары, бізге қалдырып бөпелердің бәрін. Достар, біз төрт бөпемен, мынандай бөпелермен 24 сағаттық қалып кеттік. Йо, ай, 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 шын, қайтып өмір сүреміз? No, шығарыңдар, шығарыңдар бізді! Oh no, не болып жатыр? Мына жерде Таймас, мына жерде Томирис, мына жерде Рима. Ой, ой, йо, не істейміз, достар? Естеріңізде болса, достар, мынандай кроватьта біз 24 сағат түсірген болатынбыз бір жыл бұрын. Ол 2,5 миллион просмотр жинапты. Е, онда біз не істейміз? 24 сағат кроватьта боламыз ба? Кет та, төбеге шығып көрейікші. Жасы, төбеге шыққан ба? Сен астында кроватьта болсай. Мен астында жата берейін. Мынандай бөпелерге қарсы 24 сағат боламыз. Мандарин еще глэмпингте, мәссаған! Там қашып кетудің амалын істейміз ба? Сосын мені шығарып жіберіңдерші тез. Қайтып шығамыз? Қарсы, есік құлыптаулы тұр ғой вообще. Қарсы, қатты қатты істеп көрші. Көрме, ашылмай жатыр. Міне, міне, достар, қатты ашып көріп жатырмын, ашылмайды. Мынаны жыртуға болмайды, мынаны қарасай, мынаны жыртуға болмайды. Мынау пленка, мынау, иә, мына пленка кәдімгі, достар. Бұны жыртуға болмайды, бұны шығып кете алмаймыз. Ой, Жасмин, ой, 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 ужастик, ужастик! Ай, жан, қайда өмір сүреміз 24 сағат? Ой, ой, е, төбеге шығып көрейікші. Кеттік, достар, төбеде не бар екен? Ей, қой, қой! Ойла, достар, мынандай бөпелерге қарсы 24 сағат қайта өмір сүреміз біз? Кеттік ал. Ой, Айдош, привет! Привет. Мәссаған, қалай өмір сүріп жатырсың? Нормально ма ана бөпелерге бірге? Ой, е, төбесін қарасаңыздар, достар, мынандай күшті екі адамдық кровать бар екен. Жап жасыл, әдемі екен, иә ше? Мәссаған! Йо, не жеп жатсыңдар? Мандарин. Е, Таймаспен не істеп жатыр ана екеуі, а? Ей, ей, Ясмин, телефон лақтырам, лақтырам. Давай, ұстап аласың ба? Иә, ұстап алма, құласын, құласын. Құламасын. Құласын, құласын. Давай, бір, екі, үш! Достар, телефон лақтырам. Ей, әкел телефонды! Жоқ. Әкел, Жасмин! Достар, бізбен бірге Тамикош, Рима, Таймас және де Жасмин деген бөпе, төртеуіне қарап отырмыз біз. Әдемі екен, иә, глэмпинг іші әдемі екен, бірақ, достар, далада шыға алмаймыз. Ой. О боже мой, help me. Достар, көмектесіңіздер! Еба, Берілдім! Мыналар жеп қойды. Жеп Достар, көмектесіңіздер, көмектесіңіздер мына екеуінен! Ай, ай, страшный, страшный! Ай, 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 ай! Страшный деп жатсыз ба? Ой. Жоқ, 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 Жасмин де страшный деп жатыр. Ай, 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 ай! Страшный емес. Көмектесіңіздер, мына үшеуі мені жан жақтан жеп жатыр. Достар, мына глэмпингтің ішіне тығылмашақ ойнайын деп жатырмыз. Давай, мен 50-ге дейін санаймын, сен де тығылыңдар, давай ма? Давай, ал, бір, екі, үш! Достар, кто не справился, я не виноват. Достар, бәрі тығылып қалыпты, Таймас пен Римадан басқа. Ой, Томирис пен Римадан басқа бәрі тығылып қалыпты. Достар, кеттік ал. Мына жақта ешкім жоқ па? Ей, гу гага! Ей, ана жақта біреу бар ма? Ей, мына жақтарда не болып отыр? Мына жақта біреу бар ма? Ей, мына жақта ешкім жоқ қой, иә? Мына жақта, достар, ей, ана жақтан дауыс шығып отыр. Сыртта ма, немене? Ана ішінде ма? Жоқ, ешкім жоқ. Кеттік, кеттік! Айдош, ой, Таймас, Таймас, істеп отырсың ба? Ана Таймас істеп отыр. Қазір, достар, мына жақтарды көрейік. Мына жақта не бар екен? Мына жақта не бар екен? Ей, мына жақта ешкім жоқ ваннада. Ааа! Мен де қойған, е. Е, Әдіш, кәне, Әдіш? Ана Әдішті аяқтаймыз ба? Е, ана жақ. Достар, не болып отыр мына жерде? Базар жоқ. Әдіш, кәне? Кәне, Әдіш? Ей, Әділет қақта? Төбеде ма? Е, мына отыр ғой. Әділет ар жағынан кіріп кетіпті ғой. Йо. Мына глэмпингте де тығылмашық ойнаған кішкене кішкентай болса да, иә. Мына, достар, мынандай вид, қарасаңыз, мына бұлттар мынандай мынандай астында тұр. Иә. Негізі, достар, осы глэмпингте біз мынандай төбеде 24 сағат кроватьта түсірген болатынбыз бір жыл бұрын. Ол видео 2,5 миллион просмотр жинаған тұғын, достар, естеріңізде болса. Ой, Тамаш, не аса өріп жатыр Тамаш? Ойла, жаннан бөпелермен қалай 24 сағат шыдаймыз біз үшеуміз? Еще далаға шыға алмаймыз. Еще сеть ұстамайды. Е, мынаны жыртып қашу керек. Ей, ей, жыртпа, штраф төлейміз әйтпесе. Шыдаймыз бір күн. Шыдаймыз ба? Сен кетпейді, шыдаймыз, иә. Еще звондай да алмаймыз ғой біз. Сеть ұстамайды. Ей, Жасмин әлі табылған жоқ қой. Жасмин кәні? Ей, Жасмин кәні? Ой, не істеп отыр екен ғой Жасмин. Йо! Мен ұттым ба? Иә, сен ұттың. Не бересіздер маған? Ең соңғы сен таптың ғой. Каспиімге бір нәрсе салып беріңіздер. Каспиіңе мен саған 1000 теңге салам. Тағы да, тағы да. Не, тағы да ма? Да, бұл жолы әдіс жұмсын да. 9.50. Достар, енді мен іздеуге кеттім. О, таймасок! Біреусі табылды. Енді мына жақты көреміз. Қайда? Жасмин деді біреу. Жасмин деді. Уа! Аржан десе тауып қойдым. Келесі. Е? Үшіншісі табылды. Енді тағы кім? Нұрет аға қалды ма? Төрт те, төрт те ғой ол. Жоқ па? Төбені көрейік. Төбені көрейік. Кім? Кім ол, достар? Достар. Қазір оған нападать етемін. Ай, помогите. Ай, достар, Тауып алдым бүкілін бір секундта. Достар, көмектесіңіздерші, бізді әкетіңіздерші. Достар, көмектесіңіздер, мен қаштым. Қаша алмаймын. Ай, болды, болды. Маған не салып бересіз? Саған ма не салып берейін? Иә. Қанша теңге? Қанша теңге салып берейін саған? 10 мың. Дәу, қаштым мен. Ай, ай, ай. Достар, арада уже 2 сағат өтті, біз қарнымыз ашып жатыр. Тамақ жемедік, бізге тамақ та бермей кетті, жан. Не істейміз? Есік құлтаулы тұр, қайта тамақ жейміз біз? Білмеймін. Е, Томирис жеп қоямыз ба? Таймас жеп қоямыз ба? Или вообще Рейман жеп қоямыз ба? Или Жасминді жеп қоямыз ба? Ай. Достар, қазір ше мен бала шаға көшіп пранк жасаймын, оларға елес болып қорқытамын. Достар, қазір ше шок контент болады қазір. Мәссаған, күшті болды ғой. О, қызық отыр, жас, ай, абайла. Ема, абайла. Ей, ей, ей! Ей, мына что за призрак? Ей, Ева! Қашыңдар, қаш, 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 қаш! Ева, қаш, қаш, қаш! Қашыңдар! Ей, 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 қаш, қаш, қаш! Ей, енді ратасыз ба? Олар қорықпайды ғой. Ей! Елес болып қорқыта ма деп ойлаймын. Нұраттан подушкамен ұрамыз! Ұрамыз! Ұрыңдар, ұрыңдар! Лә, жас, сен лақтыр ана төбеден. Сендер неме қорықпайсыңдар? Бұлар, бесстрашный бұлар. Мен елес болып қорқыта ма деп ойлап едім, вообще қорықпады ғой. Вообще қорықпады, ә? Достар, уже түн болды. Қой, болды, ұйықтайық құрсын. Жатыңдар, болды, иә, жатыңдар бәрін. Ой, мына привидение, ей, таймас. Ей, телефон құлап қалды ғой. Дәл бетіме жастық лақтырып өт. Айбай, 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 болды, болды. Достар, көмектесіңіздер. Болды, жатыңдар, жатыңдар. Болды, жатыңдар, ей. Ей, немене ұйықтамайды мыналар? Ту, достар, көмектесіңіздерші. Тыныш қана ұйықтап қалайық та. Да, тыныш қана ұйықтап қалайық, болады, ұйықтап қалшы өздерімен өзі. Болды, ұйықтаймыз, болды. Мына елес не дей береді? Ай, ай, ай. Болды, ұйықтаймыз, ұйықтаймыз. Шш, болды. Мыналар әлі ұйықтамаған ба? Ай, бірші. Ей, не істеп жатсыңдар? Ей, Жан, Таймас кәні? Ей, Тами! Таймас кәні, сендер жақта ма? Ей, қой, сендер жақта емес па, не? Біз жақта емес. Жақта емес. Ей, кән Таймас? Өлә, өлә, бір әкет қалған жоқ па Таймасты? Таймас! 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 Таймас кәні? Жоқ па, туалетте емес па? Кәні, көрейікші. Кәні, ваннада емес па? Ей, сенде точно. Бізде жоқ. Таймас! Ей, жоқ қой Таймас. Ей, ей, Таймас кәні? Ей, ау, кәні. Өлә, жүрегім, жүрегім. Өлә, жүрегім. Таймас, мен қорқыттым, неғып отырсың уақытта түннің жарымында? Уф, болды, ұйықта кел. Ұйықтаңдар, болды. Мына қорқытып жібердіңдер ғой. Уф, иә, ұйықта, болды. Уф, мә, қорыққаннан телеп кеттім ғой кәдімгідей. Жылайын деп қалдым ғой сәл болмағанда. Су ғой. Болды, ұйықтаңдар, болды, Тайми, ұйықта, болды. Уф. Мәссаған. Жан, Жан, тұр, тұр, тұр. Азан болды, болды. Кетіп бара жатыр. Қаш, қаш, қаш. Тез, кейінші, бош, тез, кейінші. Кетті, кел, кетті, тез. Ашты ғой, ашты. Надо, түнімен ұйықтай алмай кеттік қой. Кет, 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 кет. Рима, пока. Қаш, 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 қаш.